Екібастұз қаласы мәслихатының тұрақты комиссияларының кеңейтілген отырысында қаралған алғашқы сұрақ ауылдық округтер, ауылдар және кенттер бюджетіне енгізілген өзгерістерді талқылауға арналды. На основании протоколов жергілікті қауымдастықтың шешімі бойынша үнемделген 13 миллион 959 мың теңге келесі іс-шараларға бөлінді. Солың ішінде кентінде 612 мың теңге мерекелік іс-шаралар өткізуге, Шідерті кентінде 3 миллион 750 мың теңге еңбек ақы төлеуге, жер кадастры жұмыстарына, жер актілерін тіркеуге, көп функционалды құрылғы сатып алуға, кешенді блок модульді ұстап тұруға, темір жол ауылдық округінде 2 миллион 470 мың теңге жер актілерін дайындауға, Қоянды ауылдық округінде 1 миллион 597 мың теңге мемлекеттік актілерді тіркеуге, автокөлікті жөндеуге, электр қуатын төлеуге және жерді орналастыру жобаларына, Сарғамыс ауылдық округінде 634 мың теңге автокөлікті жөндеуге іссапар шығындарына, Төртқұдық ауылдық округінде 4 миллион 404 мың теңге абаттандыру жұмыстарына жұмсалды. Қала бюджетінен бөлінген 42 миллион 527 мың теңгенің 17 миллион 800 мың теңгесі Байеттің ауылдышілік жолдарының жөндеуіне төленсе, 24 миллион 757 мың теңгесі мемлекеттік қызметкерлердің қызметін бағалау нәтижесі бойынша бонустарын төлеуге жіберіліпті. Жалпы нақтылау мен өзгерістерден соң ауылдық округтер, ауылдар және кенттердің бюджет көлемі 1 миллиард 50 миллион теңге болды. Келесі сұрақ тұрғын үй көмегін көрсетудің мөлшері мен тәртібін айқындау туралы шешімге өзгеріс енгізуге арналды. Бұл жерде өзгеріс тек телефон байланысына қатысты. Тұрғын үй көмегін есептеу кезінде тек телефон байланысы қызметі бағасының өзгеруі ғана ескеріледі. Бұған дейін телефон бағасы 1006 теңге болған. Бүгінгі күні ол 193 теңгеге өсті және қазіргі бағасы 1199 теңге. Біз есептік кезеңде тек 193 теңгеге байланысты тұрғын үй көмегін көрсету мөлшеріне өзгеріс енгіземіз. Тұрақты комиссиялар отырысында қаралған сұрақтар назарға алынып, сессияда қарауға шығарылды.